Бәріне сәлем. Арыстағы жарылыс кезінде жылап тұрып ата-анасымен қоштасқан сарбаздың видеосы тараған еді. Соны көріп алсақ. Если я не выживу, это дуаға шығы ма? То родители, я вас люблю. Осы видеодан кейін желде қолында қару бар сарбаз бұлай жыламау керек деп айыптап жазғандар көп болды ғой деймін. Бірақ сәл кейінірек дәл сол сарбаздың мына бір видеосында жарияланыпты. Қараңыздаршы. Я хочу передать тем людям, которые на своей машине, именно военнослужащие, просто на нас посмотрели, гражданских посмотрели и дальше начали ехать. Я скажу только то, что вам позор вам. Вам не стоит одевать эту форму, вы только позорите эту форму. Енді Айгүл Орынбек сияқты тосын тастап қашпаған жігіт батыр, жыласа да ерлік жасап жүріп жылады деп жазып жатыр. Асқар Құмран да ата-анасымен қоштасып жатқан кез келген адамның көзіне жас келер еді. Жарылыс аумағында қалған тұрғындарды тастамай, көмектесіп жүрген сарбазды қолдау керек депті. Ерғана Тұрсынжанұлы болса, өлемін деп ойласа да тұрғындарға көмектесіп, аласапыранда елдің қамын ойлаған жігіт кез келген марапатқа лайық деп жазып қойды. Айтпақшы, арыстағы жарылыстан соң Әлнұр Ильяшевқа ұқсап, 6 шілдеде Астана күнін тойламау керек. Оған жоспарланған қаржыны арысқа аударайық деп талап еткендер де бар. Міне, Марғұлан Сейсенбай да елде бардак болып жатқанда той тойлаудың орынсыз екенін түсінуіміз керек деп айтты. Сонымен менде бүгінге осы. Азаттықтың желідегі парақшаларына кіріп лайк басып, пікір жазып тұруды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.